Қазалы ауданының кәсіпкерлері қала тұрғындарына арнап ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесін өткізді. Азық-түлік тауарлары базар нарығынан 10-15% төмен бағада сатылды. Шола мөлтек ауданында қазғатар тізілген қазалылық көштің қала тұрғындарына ұсынары көп болды. Соның ішінде сәт серіктестігінің шұжық өнімдеріне деген көптің сұранысы ерекше байқалды. Жәрменкеде шұжықтың 20-дан астам түрі саудаға түсті. Бағасы да қалтаға қонымды. Көлеміне қарай 100 теңгеден басталып, 1100 теңгеге дейін аралықта сатылды. Отандық өнімге қызығушылық танытқан жұртшылық шұжықтан дәм татып, өз бағасында беріп жатты. Өзіміздің Қазалы қаласынан, Қазалы ауданынан осындай өнім шығып жатқаны бізді қуантады әрине. Отандық өнімдер керек бізге, таза өнімдер керек. Дәмін көрдім, дәмі ұнап тұр. Өзіміздің жергілікті жерден шыққан өнімі бізге дұрыс. Мен бұрында білмейтін тұғым мұндай дәм. Қазалы ауданынан осындай жеміс, мындай нелер шығаратын, өнім шығаратын өте дәмді. Маған қатты ұнады. Алуға болады. Арзан, не жақсы. Дәмі өте жақсы. Бүгінде Қазалының брендіне айналған Ырза акционерлік қоғамының сүт өнімдері де жәрменкенің төрінен орын алды. Сүті мен айраны, қаймағы мен ірімшігінен ауылдың иісі аңқып тұр. 2 тоннаға жуық табиғи таза өнім лезде ортайып, қала тұрғындарының сұранысы жоғары болды. Жәрменкеге жиі қатысып тұрамыз. Осы Қызылорда қаласында филиал бар, сол зауыттың Ырза сүт дәмді брендімен сатылады. Зауыт бағасымен сатылатынбыз, халыққа қол жетімді болсын деп. Қала тұрғыны Наталья Мурзакова қазалық кәсіпкерлердің жәрменкесін асыға күткендердің бірі. Ол осы жерден кезінде одаққа әйгілі болған қазалы конфетін іздей келіпті. Балалық шақтың балдәмін сағынған Наталья Георгиевна сөмкесін кәмпитке толтырып қайтты. Бүгінде кәсібін өрістеткен бұрынғы конфет цехі жәрменкеде 10-нан аса тәттінің түрін көпшілікке ұсынды. Замечательно, ребята, можете брать любые. Ең тәтті конфет қазалының кәмпиті деп айтар едім. Бала кезімізде осы конфетті аңсайтын едік. Қазірде шығарып жатқан тәттілері керемет, дәмі тіл үйіреді. Осы жәрменкеден немерелеріме базарлық етіп бір дорбасын алдым. Бір тонна алып келіптіріміз осы жерге. Базар бағасынан 30 теңге, 40 теңге төмен бағалары. Кейіне осы новыйдан 4 түрі қосылды, фруктовый түрлері, апельсин, манда, лимон, вишня, душес деген. Сұраныс әдемі. Сондай ақ осы күні балық ет өнімдерінің де саудасы қызды. Жалпы сомасы 8 миллион теңгеден асатын 40 тоннаның азық түлік тауарлары базар нарығынан 20-25 теңгеге дейін арзан бағада босатылды. Қазалықтар жыл аяғына дейін облыс орталығында тағы бірнеше жәрменке өткізуді жоспарлап отыр. Биылғы жылы біздің ауданымызда ауыл шаруашылығы өнімдеріне, соның ішінде майлы дақылдар мен бақша өнімдеріне мал бақытында бордақы және мал басын өсіруге ерекше басымдықтар беріліп отыр. Мемлекеттік қолдаудың арқасында бұл жұмыстар алдағы уақытта тағы жалғасын табатын болады. Қыста қорығы таусылған қала тұрғындары осылайша жәрменкеден қажетті азық түлігін алып, көңілі тоқ тарқасты. Әділбек Жаханов, Бөгенбай Басилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.